أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Ardaqtı da hürmetli Müslüman cemaat, ardaqtı ayın hürmetli vatandaşlar, yerlestir, tuğan tuskan bağırlar, sizler men bizlerge meyrim şeksiz, kudret şeksiz Allah Teala'm razı olsun. Bugünkü niyettenip kelgen ya her bir qadamlaryñızğa Allah Teala'm savaptan jazsın. Kuday Teala'm siz men biz tanıştıkta, amandıkta, esendikte ömür sürüp oturgan otanımızga Allah bereket bersin, tanıştık bersin, Kuday özü soğustan saktasın, bülükten saktasın. Allah Talam her daim ömürümüzün sonuna şeyin osı tanıştıkta ömür sürdü bizlerge nasip etsin inşallah. Din İslam biz üçün, jalıp adamzat üçün iman, İslam, Kur'an, Peygamber, meşit, din bunun barlığı kanşalıktı kadırlı, kasiyetti, kanşalıktı mağızdı bulatın bolsa ardaqta qayın. Otan da sonday kasiyetti, kadırlı. Nege? Sebebi sol iman, İslam'dı iske asıru üşün, ömür sürü üşün, qarapayım siz aytqan kezde namazıñdı yemin erkin oqiyalı üşün, dininde ustana bilu üşün, yemin erkin ayttap, Ramazan orazaların, qurban ayttar toylaw üşün, qarjılığına baru üşün, jalpı qosluğındı eşkim qıspaqqa almastan, yemin erkin jasay alu üşün, senin sağan otan kerek. Solay ma? Senin otanın bolu kerek. Tävelsiz, eşkimge jaltaqtamaytın, jan jağına qorqa qaramaytın, özüne nıq senetin, ya, özünün ar namısın da qorqay alatın, özünün otanı bolu kerek. Demek, ardaqta qayın, iman, İslam kanşalıktı biz üçün mağızdı bulatın bolsa, sonşalıktı otan da mağızdı, sebep otansız ol nerseni iske asır almayısın. Otbası, bärimizge kasiyetti oğum, solay ma? Sol üçün kazak aytkan, keremet aytkan, otan, otbasından basalat dege. O şede oturgan her qaysımızdın otbasımız var, balaşağımız var, üyde bağı oturgan, nemiremiz var, solay ma? Sol bir kışkentay bir, ya, bilmeyim, 80 metr, 100 metr, 200 metr kvadrat erkinge er türlü jağday koyandı. Bir 100 metr kvadrat de balay aşın. 100 metr kvadrattın ışında ömür sürüp atkan bir otbası kanşalıktı bizge mağızdı. Ya? Öte mağızdı. Sol otbasına bir ırı tüsetin bolsa korkayımız ba? Korkayımız. Birev sözümen, tilmen, arnamısımızga sol otbasına tiyetin bolsa korkayımız ba? Otbasımızı, tegimizdi, ruhumuzu tıptı gerek bolsa korkayımız. Қаз осы жердегі отырған не бір, енді біз бөлінбейміз, бірақ ата тегіңді білу үшін кіші жүздің пәленшесі, орта жүздің пәленшесі, ұлы жүздің пәленшесі деп бір-бірімізді танысамыз ба? Танысамыз. Сол руыңа, сол кіші жүз болсын, ұлы жүз болсын, қай болса жүз болса да, соның бір несіне руына келіп тіл тигізші қазір келіп. Намысыңа тие ма? Намысыңа тие. Сенің атаң себеп бол. Сенің атаңа тіл тигізіп отыр да. Көрдіңіз ба? Демек сенің өзіңнің кішкентай бір отбасыңды қасиет тұтасың, қорғайсың жан жақтың. Солай ма? Дәл сол сияқты, отан да сондай. Отан да сондай қорғауға міндетті болған қасиетті бір ұғым ардақтағай. Мына отырған мешітіміз біздің. Шындығында мына ақылға салып қарасаң, бұл мешіт негізінде сіз бен біз білетін тастан, судан, кесектен тұрған нәрсе мына, бетон мынаның бар тұрған. Солай ма? Қарапайым зат негізінде. Бірақ бұл мешіт қасиетті біз үшін, ұғым қасиетті. Неге? Оны қасиетті қып тұрған не нәрсе? Сәжде, мынау біздің сәждеміз. Мынаның ішінде біз не істеп атырмыз? Құдіреті шексіз Алла Тағалаға біз маңдайымызды сәждеге қойып атырмыз. Мына сол үшін қасиетті мына жер. Мұсылмандарды біріктіріп атыр мына жер. Бір жерге жиналып атырмыз. Сол үшін бұл жер қасиетті. Мәсджидун маңдайын сәждеге қоятын жер. Жамағат Cemaatun, jamaat, jalpı, kavm, jamaatka. Köpşilikke aytılat jamaat dep, solay ma?
Cüm'atun, содан шыққан есім сөз. Содан шыққан жума. Жума сол жамаадан шыққан, яғни жиналудан шыққан. Көрдіңіз ба? Демек, мынау мешіт қарасаң, кірпіштен, бетоннан, терезеден басқан тұратын нәрсе, кәдімгі зат негізінде, бірақ оны қасиетті қып тұрған оның ішіндегі мағынасы ғой ардақтағай. Хазіреті Омар, Алла о кісіге разы болсын айтады ғой. Ей, қара тас дейді. Сен мен үшін жай ғана бір тассың сен дейді та. Егер пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам сені сүймегенде мен де сені сүймеседім дейді та. Хазірет Омар кішкене былай байтқан кезде жалпақ тілмен айтатын еді ғой. Кішкене қатаңдау еді ол кісі. Бұлай айтқан кезде ақтөбеше айтқан ғой, ақтөбеше. Сен мен үшін қара тассың. Пайғамбар сүйін сүймегенде мен сені сүймеседім дейді та. Көрдіңіз ба? Бірақ ол тастың тарихы бар. Қайдан келді ол тас? İbrahim пайғамбардың, İsmail пайғамбардың заманында солардың қолымен ұстаған жәннеттен келген тас қой енді. Пайғамбар сүйген таста шындығында қарасаң, өзің бөліп қарасаң тас былай. Бірақ оны оған мағына беріп тұрған, оның оған рух беріп тұрған нәрсе не? Пайғамбардың сүйгені, иә? Оның жаңа İbrahim пайғамбарлардың сол тарихын білесіздер. Ең алғашқы Қабаны үйдің, яғни құлшылық орнын тұрғызған сол İbrahim пайғамбарлар ғой, дұрыс па? Қаншама миллиардтаған, триллиондаған адамдар сол жерде құлшылық қылды сол жерде. Тәу етті сол жерде, солай ма? Демек, әр нәрсенің өзінің бір несі бар, қасиеті бар ардақтағай. Мысалға, ата-ана не үшін қадірлеуіміз керек, ата-ананы жақсы көруіміз керек? Өмірдегі ең қымбат біз үшін зат кім? Ана. Әке ең қымбат нәрсе. Неге? Себебі ол Бірінші кезекте, сізбен біздің дүниеге келуімізге себеп болған адамдар, көрдіңіз ба? Оларды қасиетті қып тұрған нәрсе не? Сенің дүниеге келуіңе себепкер болып отыр ол кісілер. Сол үшін олар қасиетті де, көрдіңіз ба? Енді осы отанда, осы Қазақстан деген отанымызда біздің тыныш, аман, есен, мамыражай заманда осында өмір сүруімізге не нәрсе себепкер болып тұр? Біздің отанымыздың тыныштығы, отанымыздың бар болуы соған себепкер болып тұр да. Әлхамдулилла, Аллаға мың да бір шүкір. Әрине, әділетсіздіктер, неше түрлі ұрлық, қарлықтар, басқалар, олардың барлығы бөлек әңгіме ардақтағай. Арасында әйтеуір осын айтып жүріп қой жұма намазында. Құдайдан дұға сұрап отырмыз, қайта-қайта жалбарынып отырмыз. Әділ басқарсын, адал басқарсын деп дұғамызды қосып жатырмыз. Ол басқа әңгіме. Бірақ жалпы қозғап отырған мәселе бұл отан деген ұғымды не істеуіміз керек, қадірлеуіміз керек, қастерлеуіміз керек. Әсіресе осы жерде жас балдар отыр ғой мінекей. Біз шет жағасын көрдік кешегі атеизм заманын, Совет Союзының шет жағасын көрдік. Иә, сондай бір ашаршылықты көрген жоқпыз. Ашаршылықты көрген ақсақалдарымыз көбісі кетіп қалды. Мінекей мына алғашқы ақсақалдар шет жағасын көрген шығар. Яғни айтайын дегенім осы жастарымыз түсінсе екен деймін да. Осы орта буын бізден жоғары қарай жастар келіп қалды ғой, өзі мінекей 45, 50, 60 одан төменгі жастар осы елдің қадірін түсінсе екен дейміз да. Сол үшін осы мәселелерді қозғап отырмыз ардақтағай. Тарихымызға көз салайық. Мәдениетімізге көз салайық. Бабаларымыз қалай өмір сүрді, кім болып өмір сүрді соған көз салайық. Мынау бүгінгі 25-ші қазан неге бұны қойып отыр үкіметіміз? Осыны ұрпақ ұмытпау керек та. Негіз осындай күндерді қойған өте пайдалы негіз. Неге себебі ұмытып кетеді? Пендеміз ғой, ұмытшақпыз ғой біз. Мектепке барған кезде кеше 24 ма 23 мектепке баламды апарып алып келем ғой енді. Сонда мектептің маңдайшасы жазып қойыпты. 25-ші қазан республика күні деп жазып қойыпты. Мен сол кезде есіме түсті бірді. Ох! Республика күні екен ғой 25-ші қазан деп, көрдіңіз ба? Пендеміз, өткен тіршілікпен ұмытып кетесің сен. Ал енді бұның тарихы не бұл? Сонау егемендігімізді, тәуелсіздігімізді алу жолында ең алғаш жасалған қадам ғой сол кезде. Иә, декларацияға қол қойылды, рұқсат алынды, содан бастап несі әрі қарай осы егемендігімізді алу жолында біздің сол ағаларымыз, көкелеріміз айтыр, осы жолда не істеген, жан пида болған, айтыр, елдің тәуелсіздігін алып қуанған сол уақыттар ғой, сол күндер ғой міне осы күндер. Біз ұмытпауымыз керек бұл күндерді. Себебі ардақтағайын, бұл Құдайдың үлкен сіздер мен біздерге бере салған үлкен бір нығметі. Қаншама мемлекеттерді өздеріңіз көріп отырсыздар ғой, ардақтағайын. Өзінің тәуелсіздігі жоқ. Басқа біреулерге жалтақтап, иә, сүйтіп, дұрыстап
Емін еркін өмір сүре алмай отқан қанша мемлекеттер бар ардақтаған. Өзінің елінен, жерінен қолып отқан қанша мемлекеттерді көріп не істеп отырмыз? Көзімізге жас алып отырмыз, жүрегіміз ауырат әрине. Бірақ бізге не істеу керек? Сол мемлекеттерге қарап отырып үлгі алуымыз керек та. Өзіміздің осындай байтақ жерімізді бізге бабаларымыз қалай жанын беріп, қас қаны қалғанша соғысып, жаудан қорғап елді осы жерді бізге қалдырып кеткен болса аманат қылып, онда біз де не істеуіміз керек? Осы нәрсені аманатты өзімізден кейінгі ұрпақтарға не істеп кетуіміз керек? Аманат қып қалдырып кетуіміз керек. Ал енді ол үшін не істеу керек ардақты ағайын? Жайын шейін, жаңағы жақсы көрем, жақсы көрем дегені мәселе шешілем ардақты ағайын? Жоқ. Елімді сүйем, отанымды сүйем дегені мәселе істемейді, шешілмейді. Оңай сөз қой, отанды сүйем деген іс тынбайды, жанамын, күйем менен дейді Мұқағали Мақатаев атамыз айтқан екен да. Яғни тек қана сөзбен іс бітпейді. Не істеуіміз керек? Ісімізбен дәлелдеуіміз керек ардақты ағайын. Егер өз отаның сен үшін ыстық болса, отан біз үшін қадірлі қасиетті болатын болса, не істеу керек? Сол отанның өркендеуі үшін еңбек етуіміз керек. Пайдалы болуымыз керек қоғамға. Әркім өз мамандығында не істесін, өте маман болсын, шебер болсын, еліне пайдасын дегісін. Екінші, осы елдің ынтымағын, бірлігін сақтау үшін не істеу керек? Бүлікке, фитнаға, бөлінушілікке себепкер болмау керек. Бұл үлкен мәселенің бірі осы ардақты ағай. Кішкентай бір бүлік, кішкентай бір фитна не істейді? Біздің осындай жайбарақат, рахаттан өмір сүріп жатқан заманымызды, тыныштығымызды бұзады ардақты ағай. Тыныштық қолдан кетті ма не істеді? Бүкіл мәселеге ол қатты әсер етеді. Әсіресе сізбен біз үшін, мұсылмандар үшін ең қымбат, ең қасиетті ұғым бұл иман ғой, иман. Иманымызды сақтап, сон емін еркін құлшылығын жасау үшін мүмкіндік табылмай қалады ардақты ағайын. Өте қиын болады. Сол себептен не істеу керек? Құрметті әсіресе жас бауырларым, мына отан оңайлықпен отан болған жоқ. Тәуелсіздік оңайлықпен алынған жоқ. Оған дейін қаншама біздің бабаларымыз жанын берді. Өмірін берді осы жолды. Қасқан қалғанша соғысты, күресті ардақты ағайын. Бұл оп-оңай келе салған жоқ. Ойбу деп жаңағы қағазға қол қойылып келе салған жоқ бұл ардақты ағайын. Мына осындай байтақ жерімізді біздің бабаларымыз не істеді? Өмірін сарып қылды, сүйтіп бұл бізге аманат қалдырылды ардақты ағайын. Енді қараңыздар. Қадірін білуіміз керек, қадірін білуіміз керек дейміз. Талай уағыздарымызда осы аятты айтып жүрміз, бірақ бұл аятқа терең үңілу керек ардақты ағайын. Бұл жерде үлкен бір мән бар. Бұл әрине бұл мәселені негізі байқасаңыздар, түсінетіндер негізі әр жұма сайын мен айтамын осы. Жұмада уағыз айтқан сайын әдейі, өйткені бір жұмада келетін бір жамағаттар болады, келесі жұма ол жамағат келмеуі мүмкін. Немесе мына жұмада мысалға өмір келмеген бір адамдар да осында келуі мүмкін да. Әдейі соны істеп отырамыз, еске салып отырамыз. Яғни ол не ол ардақты ағайын, осы иман, ислам ғой. Бізге ең қымбат нәрсе біздің дініміз ардақты ағайын, иманымыз. Себебі сенің жүрегіңде иманың болмаса, сенің қолыңда қандай дүние болсын, қандай атақ мансап болсын ардақты ағайын, иә, өмір сүріп кетесің 40 жыл, 50 жыл, 60 жыл, 100 жыл, бірақ Құдайдың құзырында сенің қадір қасиетің болмайды. Ең өкінішті нәрсе болады. Құдайдың құзырында сенің қадір қасиетің болмағаннан кейін сенің дәрежең қаншалықты мықты болса да, сен түкке де татымайсың да, түкке татымайсың. Сенің құның жоқ. Мына аятты қараңыздар енді. Талай мысалдарымызды беріп жүрміз. Алла Тағала ардақты ағайын, бұндай аяттарды біздерге бекерден бекер айтпайды. Бекерден бекер мысал келтірмейді. Себебі бізге дейін сондай қауымдар болды, одан кейін келетін қауымдарға үлгі болсын, сабақ болсын деп мына аяттар қалдырылып отыр, айтылып отыр ардақты ағайын. Сондықтан бұл аяттарға жай қарауға болмайды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ва дараballahu масалан қарьятан كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون صدق الله العظيم. الله تعالى غيبرات аларсыңдар деп мынадай ауылды мысалға келтірді. Бір ауылды муфассир тафсир шұғлама ғалымдарымыз ол бірінші кезекте сол Мекке қауымы деп отыр. Мекке қауымы дейді. Және әрине ол Мекке қауымын мысалға бере отырып бүкіл әлемдегі халыққа, қауымдарға Алла Тағала ескерту жасап отыр ғой. Бізге де жасалып отқан ол ескерту ардақты ағайын. Ол қандай ауыл? Ол ауыл бейбіт, мамыражай, сондай тыныш ауыл еді дейді Алла Тағала. Ризық несібесі жан жақтан ағыл тегіл келіп жататын еді.
Алайда ол ауылдың халқы, тұрғындары Алланың осынау берген нығметтерінің қадірін біле алмады. Сөйтіп Алла Тағала оларға қылықтарының, яғни осы қылықтарының салдарынан ашаршылық пен қауіп-қатердің шекпенін кигізіп, ащы дәмін таттырды дейді Алла Тағала. Бұл Нахл сүресінің 112-ші аятында үйге барған кезде өздеріңізге қарап оқыңыздар. Бұл жердегі мәселе не ардақты ағайын? Алла Тағала негізінде сіздермен біздерге елімізге, жерімізге неше түрлі байлықты, жер асты, жер үсті байлықты, рухани байлығымыз бар, материалдық байлығымыз бар, мұнайымыз бар, газымыз бар, көміріміз бар, алтынымыз бар, басқамыз бар. Әлгі мақтанамыз ғой жағы. Химик кім еді химик? Менделеевтің қанша элементі бар еді? Құдай сақтасын, қаншама енді. Соның барлығы біздің елде бар деп мақтанамыз ба? Мақтанамыз. Оны кім берді біздерге? Алла Тағала берді ма? Алла Тағала берді. Осындай әлемдегі 9 бүкіл әлем бойынша 9-шы орындамыз жердің үлкендігі көлемі солай ма? Жеріміз осында керемет. Өкінішке орай сол жердің, сол байлықтың, сол берген Құдайдың тыныштығының қадірін білмесең, яғни ол немен салыстырып отырдық тағыра? Алла Тағала кімде кім сол ненің қадірін білмесе, яғни Алланың осынау нығметтерінің қадірін білмесе, не болады онда? Алла Тағала оны қайтадан алып қояды тардақтаға. Алла сақтасын. Бізге осыншама нығмет беріліп отыр. Сол тыныштықтың, сол жердің, сол байлықтың қадірін білмейтін болсақ, ардақтаға. Ол қалай білінбей жатыр ол? Сол елдің байлығын кімде-кім жейтін болса, кімде-кім жан-жаққа шашатын болса, әр кімге жан-жаққа сататын болса, солай ма? Сенің бабаң, сенің бабаларың жанын берді сол үшін. Бірақ сен не істейтін болсаң, соны басқа адамға сататын болсаң, онда не ол? Сол берген Құдайдың берген нығметінің қадірін білмегендік болады та. Өзіңнің ата-бабаларың не істейсің сен? Кәдімгі қиянат жасаған боласың ата-бабаларыңа. Бірақ оның түбінде Алла Тағала ғой осының бәрін бізге беріп отырғанда. Сондықтан да тыңдайтын құлақ тыңдайды ғой. Бұл барлығына қатысты айтылған мәселе. Алла субхана ва тағала осыны бізге ескертіп отыр. Сондай бір ауыл болды. Міне, Қазақстан деген ауылды мекен, Қазақстан деген мемлекет бүкіл Алла Тағала оның нығметін беріп қойды. Жан-жақтан ағыл-тегіл келіп жатты. Жағдай бар негізінде, бірақ қадірін білмейтін болса, онда Алла субхана ва тағала дейді: "Осы істеген қылықтарының салдарынан оларға ашаршылық пен қауіп-қатер шекпенін кигізіп қояды" деп отыр да, қараңыз. Яғни елде тыныштық болмайды. Елде проблема болуы мүмкін. Берекет қашады ардақтағай. Мінекей, осындай 20 миллион халықпыз ғой ардақтаған. 20 миллион халықпыз, кішкентай халықпыз. Қытайлар айтады дейді ғой жаңа, қазекеңдер бір-бірін танитын шығар деп. Е, соншалықты азбыз да, олар үшін айтып азбыз ғой енді, былай қарасаңыз. Бірақ осындай байтақ жеріміз бар. Сондықтан да санымыз одан да көп болсын, одан да маңыз сапамыз мықты болсын ардақтағай. Осы елдің қадірін мына жүрекпен қатты сезініп, осы елдің тыныштығын сақтау үшін барымыз салуымыз керек та. Ұлтарақтай болса да ата қонысы жер қымбат, ат төбеліндей болса да туып өскен ел қымбат дейді қазақ. Солай ма? Ұлтарақтай болса да сен өзіңнің жеріңде ол. Сен өзің жеріңде егін егесің ба, ол жерде балға олайсың ба, сол құмға бар аунайсың ба, өзіңмен өзің боласың да. Бірақ ол ұлтарақта жер сенікі болмаса не істейсің сен? Ол жерде ойнай аласың ба? Сол жерге ауын аласың ба барып, малын жай аласың ба барып сол жерге? Жоқ. Малыңды да жай алмайсың да сен ол жерге. Сен не істейсің? Біреу жалтақтап, ана сыртын кәдімгі немен қоршаумен қоршап тастайды, бол кіре алмайсың. Өзіңнің жеріңе кіре алмау бұл ең бишаралық жағдай да, бұл бишаралық та, бишаралық. Көрдіңіз ба? Сондай ұлтарақтай жерің болса да не ол? Ата қонысы жер қымбат деп отыр да. Ата қоныс, яғни ол жерде кезінде біздің бабаларым өмір сүріп кетті. Сол жердің бәрін жаудан қорғап бізге не істеп кетті, қалдырып кетті ғой енді. Сол ұлтарақта жерді естеуіміз керек енді, бізде сақтауымыз керек қой ардақтағай. Пайғамбарымыз біз үшін ең қымбат адам, солай ма? Ең сүйікті адам. Хабибулла, Алланың сүйікті құлы. Пайғамбарымыз жақсы көреміз. Сол пайғамбардың біз үмметіміз. Сол үшін біз пайғамбарды мысалға береміз да. Сол пайғамбарды естеп кетті. Көптеген сөздерінде осы мәселенің отанға деген сүйіспеншілікті қайтаға ескертіп кетті ғой. Тіпті керек болса бір хадисінде айтты. Екі көз ертең тозақта жанбайды деді. Біріншісі күнәсі үшін өкініп, еңіреп түнде жылаған көз жанбайды тозақта деді. Екіншісі шекараны күзеткен көз жанбайды деді да, пайғамбар сахиха хадисінде. Шекарадан мақсат не ардақтағай? Осы отан ғой.
Осы отанды қорғау. Бірінші кезекте әрине біздің тұрған әскерлеріміз, солдаттарымыз қорғап тұр ғой қазір енді. Солай ма? Бірақ ол тек қана солармен шектеле ме? Жоқ. Біз де осы отанымызды қорғауымыз керек. Өз отаныңды жамандама мысалға. Өз отаныңды не істеме басқаға жамандама. Өз отаның өркендеп дамуы үшін тек қана ей, аналар не істеп жатыр, мыналар не істеп жатыр деме. Сен не істеп жатсың отаның үшін? Соны ойлан. Сен не істеп жатырсың? Ойлан өзің сен. Қолыңнан келгенше өзің әділ болуға тырыс, өзің адал болуға тырыс, өзің еңбек ет, білім ал, жастардың көзін аш, тәрбиеле. Мінекей біздің отанға деген сүйіспеншілігіміз осылай білінеді да. Демек, тозақ ертең тозақта жанбайтын көздің бірін екен ардақтағайын. Өзінің отанын қорғаған көздер деп отырды ардақтағайын. Өзінің отанын қырғыштай қорғаған көздер деп отыр. Пайғамбар не қылды деп айтты? Мынау Ухуд тауы. Ухуд тауын біз жақсы көреміз, ол да біз жақсы көреді деді. Бұл да не деп отыр? Сол отанда, сол жерде тұрған тау болғандықтан соны айтып отыр ғой ардақтағай. Сол жерде өмір сүрді ғой себебі. Өсті, өнді сол жерде. Тағы бір сөзінде, «Я Алла Тағала, мына Меккені бізге сондай сүйкімді қып көрсеткеніңдей, я Алла Тағала, Мәдина қаласында біздерге сүйкімді ете көр, тіпті одан да керемет артық сүйкімді ете көр» деген бір дұғасы бар пайғамбарымыз саламын. «Аллахума хаббиб илейнал Мәдината ка хуббина Мәккәта уа шадда» дейді. Имам Бухари, Имам Муслим риуат еткен хадисте. Бұл жерде не бұл ардақтағайын? Бұл жерде де сол отан, мекен, туып өскен жердің маңыздылығын осы жерден аңғаруымызға болады дейді ғалымдарымыз. Шындығында ардақтағайын, дін Меккеден не қылды? Өзінің гүлін ашты. Бірақ Меккеде тарады ма ислам діні? Жоқ, Мәдинада тарады. Мәдина Мунаввара қазір пайғамбар сасам сол жерде жатыр ғой. Мінекей сол жерден жан жаққа несі тарады. Сахабалар Хабашистанға хиджрет жасады, Мәдинаға хиджрет жасады, көшті. Сөйтті де дін не істеді? Сол жақтан әрі қарай жан жаққа, бүкіл әлемге тарады да ардақтағай. Бірақ пайғамбардың айтып отырған сөзінен тереңірек мән берсеңіз, не деп отыр ол кісі де өзі? Сол Мекке мен Мәдинаның екеуін атап отыр да. Себебі Меккеде туып өсті, Мәдинада өмір сүрді сол жақта. Қалған өмірін сол жақта өмір сүрді пайғамбар сұрам. Сол себептен істеп отыр, сол Мәдинаны да біз үшін сүйкімді қып көрсетші деп отыр да. Енді ардақтағайын, бұл Қазақстан біздің бабаларымыз өмір сүріп кеткен жері. Біз осы жерде өмір сүріп жатырмыз. Солай ма? Иншаалла, Алла қаласа біздің ұрпағымыз осы жерде өмір сүреді. Осы Ақтөбемізде өсіп өндік қазір. Ертең өсіп жатқан кішкентай балдарымыз осы Ақтөбеде әрі қарай өсіп өну керек қой, солай ма? Оның ұрпағы әрі қарай өсіп өну керек. Мінекей, көрдіңіз ба? Сол себептен біз де не істей аламыз осылай? Я Алла Тағала, менің отаным Қазақстанда, Алла Тағала маған сондай сүйкімді көрсет Алла. Осы отанымызға Алла тыныштық бер. Дұға жасауымыз керек, қайта-қайта сұрауымыз керек Құдайын. Я Алла Тағала, елімді соғыстан сақта. Алла Тағалам фитнадан, бүліктен сақта деп қайта-қайта осы еліміз үшін дұға жасауымыз керек. Ата жұрты Бұқара өз қолыңда болмаса, қанша жақсы болса да қайратты туған ер ғаріп дейді Асан Қайғы бабамыз. Көрдіңіз ба? Қанша жақсы болса да дейді қаны өз қолыңда болмаса, қайратты туған ер ғаріп дейді қараңыз. Бұл өте терең айтылған мәселе, мағына ардақтағай. Өзіңнің елің талтаңдап жүретін өзіңнің тәуелсіз елің болмаса, егемендігі бар елің болмаса бар ғой, сен қанша жерден бай болсаң да, қанша жерден мықты батыр болсаң да бар ғой, не істей алмайсың? Талтаңдап тердеңдеп жүре алмайсың. Емін еркін жүре алмайсың. Емін еркін өзіңнің не істей алмайсың? Айтқаныңды басқаға жаса саласың ба? Жасата алмайсың. Біреуге сөзіңді өткізе алмайсың біреуге ешкімге. Сондықтан дардақтаған естеуіміз керек. Осы тәуелсіздігіміз барына шүкір етуіміз керек. Осы тәуелсіздігімізді сақтап қалу үшін не істеуіміз керек? Ардақтың әр қайсымыз осыған жанымызды ашып әрдайым дұға жасап отыруымыз керек. Пайдалы болайық ардақтағайын. Жаңа сөзім басына айтып кеттім. Негізі көп сөзден гөрі негізі пайдалы болуға тырысу керек. Әр қайсымыз осы жерде дәрігерлер отыр, мұғалімдер отыр. Білмеймін, жаңағы егін егіп жүрген, мал бағып жүрген азаматтар отыр. Неше түрлі медиктер, дәрігерлер, тағы не? Инженерлер отыр осы жерде, әр қайсымыз электриктер отыр осы жерде, небір мамандықтар отыр осы жерде, базарда жұмыс істейтін азаматтар бар. Әр қайсы өзінің міндетін, өзінің мамандығын дұрыстап меңгеріп, сол мамандығымен еңбегін ететін болса, осы ел дамиды ғой ардақтағай. Осы ел дамиды. Ал енді әр қайсы өзін әр жаққа тартатын болса, әр қайсы өзінің білгенін істейтін болса, тек қана өзінің қарын қамын ойлайтын болса, басқаға жан ашымайтын болса, біз еш уақытта дамымаймыз ардақтағай. Пайғамбарымыз не қылды дейді?
Хайрун наси анфаухум линнас дейді. Адамдардың ішінде ең жақсылары дейді, хайырлар олар кімдер? Басқаларға пайда тигізгендер дейді да. Яғни, сіз ойламаңыз, мен қазір дәрігермін, бірақ мен не істеп атырмын ел үшін деп. Жоқ. Сен өзің дәрігерің бірінші мамандығыңды дұрыстап меңгерді, сол бойынша жұмыс істес сен. Сенің пайдаң тиіп атыр қоғамға. Сен мұғалімсің, сен бала тәрбиелеп жатырсың сен, сенің пайдаң тиіп атыр. Сен қой бағып жатырсың, мен қойшым ғой. Жоқ, сенің қойың етін осы ел халық жеп атыр сен. Сол, сен сенің қойың болмаса сенің ет қайдан болады? Мысалы көрдіңіз ба? Егін егіп атыр, анау алыста бидай егіп атыр, біреу басқа қылып атыр. Қостанайда біздің Айтеке биде. Ол бидай қайда кетіп атыр? Осы елге кетіп атыр, нан болып келіп атыр ол, көрдіңіз ба? Сенің еліңе пайдасы тиіп атыр, бір айналып келген кезде. Қалай десең де, сол қандай мамандық болмасын, ардақтаған ер адал қызмет жасасаң, соның барлығы өзің еліңе, халқыңа пайдасы тиеді ардақтағай. Міне, пайғамбар соны сүйіншілеп отыр. Міне, сол жақсы адамдар деп отыр. Хайрун нас анфаун нас. Адамдардың хайырлысы адамдарға пайдалы болған деп отыр да. Егер мен пайда тигізе алмасам не істейміз дейді бір сахаба сұрайды. Ешқандай бір пайда тигізе алмасам, біреуге ештеңе бере алмасам не істейміз я Расулалла деген кезде не деп еді пайғамбарымыз алсырам? Ешкімге зияның тимесін деді. Ең болмағанда ешкімге зияның тигізбе деді да. Болды. Өзіңмен өзің бол, зияның тимесін ең болмағанда, қорғанда. Бүлікке жол бермеу дедік жаңа. Алла тағала біздерге қайта-қайта ескертеді. Сіздерге де осы аятты әр жұма сайын айтамыз ардақтағайын. Бисмиллахиррахманиррахим. Уатасиму бихаблиллахи джамиа ва ла тафарраку. Алла тағаланың жібінен, жіптен мақсат, арқаннан мақсат бұл жерде дінді айтып отыр ардақтағайын. Дінді айтып отыр, Құранды айтып отыр, пайғамбарды айтып отыр бұл жерде. Не істеңдер, ей құлдарым, ей адамдар, не істеңдер? Алланың дінінен, яғни менің ислам дінімнен істемеңдер, діннен ажырамаңдар. Жармасыңдар, уәлә тафаррақу және бөлінбеңдер деп отыр. Біз сөзімізде бөлінбейміз, бөлінбейміз дей береміз, бірақ өкінішке орай, соны кейде байқамай қаламыз, қалай бөлініп атқанымыз байқамай қаламыз. Осы елде ардақтаған жүзден астам ұлт өмір сүріп жатыр да. Әлхамдулилла. Осы жылға дейін бірлікте ынтымақта өмір сүрдік. Бұдан кейін де солай өмір сүруіміз керек та. Жер әлхамдулилла біздің еліміз жетеді. Бұл Қазақстан, я біздің еліміз, біздің жеріміз әлхамдулилла. Бірақ сол жерге соншама жыл ғасыр бойы соншама ұлт сыйып келді ма? Сыйып келді әлхамдулилла. Тек қана әйтеуір сол елдің сол сырттан келген басқа ұлт өкілдері осының Қазақстан екендігін қазақты құрметтесе, сыйласа, бол, мәселе жоқ. Яғни басына мінбей жаңа құрметтеп сыйлайтын болса, әлхамдулилла. Бұл біздің бабаларымыз кезінде аштықта да күтіп алды, кешегі соғыста да не істеді? Өзінің үйіне кіргізіп тамағын берген жоқ па, дұрыс па? Малын бөліп берді ғой. Әлі күнге шейін Алла разы болсын, я айтып жүретін мына шешен халқы, ауған халықтары, мына кімдер біздің жаңағы ингуштар, басқалар Алла разы болсын, татар халқы мысалға. Кейде соны айтып отқан кезде кәдімгідей көзіңе жас аласың да. Дұғасын жасап, ей, деп жаңа, біз енді жастар көбінесе білмеуі мүмкін да, бізге дейін үлкен аталарымыз бұны жақсы біледі, үлкендеріміз жақсы біледі. Яғни сол қаншама осы елде тұрып, өмір сүріп, кейін ана өзінің еліне көшіп кетті ғой қазір, Шешенстанда өмір сүріп жатыр ғой, бірақ не істеген жоқ сол үлкен кісілер, қазақтың жасаған жақсылығын ұмытқан жоқ та ардақта. Міне, мен айтқым келіп отырған сол, сол жақсылықты ұмытпаса болды. Біздің мына дархан даладай көңіліміз де сондай, жеріміз де кең, біздің көңіліміз де кең ғой ардақта, әлхамдулилла. Сондықтан да осыншама жыл өмір сүріп келе жатырмыз, бұдан кейін де не істеуіміз керек? Тыныштықта, ынтымақта өмір сүре беруіміз керек қой. Хакім Абай атамыздың қара сөздері енді қайсы бірін оқсаң да енді адам таңдай қақтырмай қоймайды да. Қазақтың бір мақалы бар дейді. Өнер алды бірлік, ырыс алды тірлік дейді да. Енді былайша айтқан кезде, мақалды айтқан кезде керемет айтады қазекең деп отыр да. Бірлік қандай елде болады, қайтсе тату болады білмейді дейді. Қазақ ойлайды дейді, бірлік ат ортақ, ас ортақ, киім ортақ, дәулет ортақ болса екен дейді. Олай болғанда байлықтан не пайда, кедейліктен не залал? Ағайын құрмай мал іздеп не керек? Жоқ, бірлік, ақылға бірлік, малға бірлік емес дейді Абай атамыз. Көрдіңіз ба? Енді сөзін қараңыздар, малыңды беріп отырсаң дейді, атасы басқа, діні басқа, күні басқаларда жалданып бірлік қылады дейді да қараңыз. Ақша үшін, мал үшін адам бәрі бірік кетуі мүмкін дейді да. Бірақ негізінде бірлік мәселе ол ақшада емес, малда емес деп отыр да. Ақылда деп отыр, ақылда деп отыр. Ақылға салуымыз керек та. Мал дүние мәселе емес ол, бірінші кезектегі. Білімді болуға оқу керек. Бұл сөзді енді мына жастарымыз жаттап, мына жүрекке сіңдіріп алу керек қой. Білімді болуға оқу керек, бұл түсінікті жағдай. Бай болуға не істеу керек? Кәсіп жасау керек, еңбек ету керек. Ал күшті болуға не керек ардақтаған? Күшті болуға бірлік керек. Бұны кім айтты?
Kim айтып еді? Ахмет Байтұрсынұлы айтты, я, біздің бабамыз айтты. Ахмет Байтұрсынұлы бабамыз айтып кетті. Күшті болу үшін 20 миллион халықпыз, бірақ мықты болу үшін бізге не керек? Арақтағайын бөлінбеу керек, бірлік керек біздерге. Енді мына бір қызықтарыңызша. Алла жолында жанын бергендерді сендер өлді демеңдер дейді, олар өлген жоқ, сендер оны білмейсіңдер дейді, қараңыз. Бұны неге айтып отырмын ардақтағайын? Отанды қорғау қаншалықты маңызды екендігін осы жерде айтып отырмын, аятпен қараңыздар. Яғни отаныңды қорғап, сен дүниеден өтетін болсаң, сен шахид боласың. Біздің бабаларымыз отанды қорғап кеткен болса, сол шахид сол бабаларымыз біздің. Я Құдайдың құзырындағы ең биік дәрежелердің бірі ардақтағайын. Мына аятты қараңыздар. Бисмиллахиррахманиррахим. Ва ла тақулу лима юқталу фи сабилиллахи амват, бал ахьяу валакин ла таш'урун. Бірақ сендер оны сезбейсіңдер, білмейсіңдер дейді да. Расында Алла жолында мирт болғандар, олар шейіттерді өлді демеңдер, өлдіге санамаңдар, олар тірі дейді. Алла тағала білуші, сендер білмейсіңдер, Әл-Фән сүресінде. Бұл нені білдіреді ардақтағайын? Я әлгі керемет бір сөз бар ғой, отан үшін отқа түс күймейсің дейді ғой. Сондықтан да Құдай сақтасын. Құдай сақтасын, Құдай соғыстан сақтасын. Қасымыздағы көрші елдерді көріп отырмыз ғой ардақтағайын. Я кәдімгідей өзінің жерін, елін тастап, енді адамға жан керек қой, солай ма? Қиналған кезде қашты ма? Қашты ғой, дұрыс па? Біздің елге шейін келді, ана жаққа қашты, мына жаққа қашты. Сон сырттан қарап отырсаң бір қорқынышты өте ше, Алла сақтасын. Басымызға бермесін ардақтағайын. Басқа берген кезде түсінесің ғой, бірақ оған дейін бізге оны жақсылап түсініп алуымыз керек ардақтағайын. Сол кезде біз қадірін жақсы білеміз. Ал ол жаңа проблем болған кезде сол кезде ойбу деп түсінгенімен оның пайдасы болмай қалады ол кезде. Оған дейін түсініп алуымыз керек та. Өзіңнің туған жеріңнен, өзіңнің ақтөбеңнен басқа елге қашып бара жатсаң, ойланып көрші бір кішкене, ойланып көріңізші. Бала шағыңды арқалап кетіп бара жатсаң, үйіңді, жеріңді, жайыңды тастап кетіп бара жатсаң, қандай жаман нәрсе де қараңыз. Ал енді ол жағдай болмау үшін, ондай жағдай басымызға келмеу үшін істеу керек. Бізге сырттан жауды істей алмау керек. Мына несін саусағын батыра алмау керек қой, бізге тисе алмау керек та. Ол үшін біз мықты болуымыз керек. Бірлігіміз мықты болған, ынтымағымыз мықты болуымыз керек. Қараңыздар, ва аидду лахум мастата'тум мин қуватим. Мына аятты жақсылап түсініп алыңыздар. Оларға дейді, яғни дұшпанға қарсы айтып жатыр. Шамаларың келгенше күш қуат әзірлеңдер деген аят бар Құранда, қараңыз. Бұны нені білдіреді ардақтағайын? Қару жарақтарың дайындаңдар деген сөз ғой, болды. Өзің отаныңды қорғау үшін не керек саған? Не керек қазіргі заманда? Танк керек пе? Танк. Ұшақ керек пе? Ұшақ. Қару керек пе? Қару керек. Әрине, оны енді кез келген халық оны істемейді ғой, оны мемлекетіміз жасайды оны. Біздің президентіміз жасайды оны нәрсені. Біздің әскеріміз жасайды. Бірақ мәселе не? Сол өзіңнің отаныңды қорғау үшін дұшпаннан не істе? Шамаларың келгенше күш қуат әзірлеңдер. Яғни не істеп отыр? Бұның тәпсіріне қарайтын болсаң, сол өзіңнің отаныңды немен қорғайсың? Сол нәрсені дайындап отыр деп отыр да, қараңыз. Бұл да нені білдіреді? Алла тағала міне ашық аятта айтып отыр, Құран аятында айтып отыр. Әркім өзінің отанын қорғасын деп отыр Алла тағала. Түсіндіңіз ба? Өз отанын қорғасын әрқайсысы деп отыр болды. Біз өз отанымызды не істеуіміз керек? Қорғауымыз керек. Алла жолында отанды қорға бір күн күзетте болу дейді, қараңыз. Алла жолында отанды қорға бір күн күзетте болу дүниеден және ондағы барлық нәрселерден хайырлы деген екен пайғамбарымыз сұрам. Сахих Бухари деген хадисінде. Көріңіз бар дақтағайын. Кімде кім өзінің үйінде бір күндік асы бар, ешбір қорықпай, соғыс жоқ, тыныш таңертең кімде кім оянатын болса орнынан дейді пайғамбарымыз сұрам. Не қыл дейді? Бүкіл дүние өзінің алдына жиналғандай болады дейді да. Сондай бақытты адам. Яғни бір күндік асы бар, соғыс жоқ, тыныш заман, ешкімнен қорықпай таңертең емін-еркін тұрып, әлхамдулилля деп еркін тұрып, таңертең ұйқыдан тұрған кезде мінекей осындай сезімде болатын болса дейді, бүкіл дүние алдына жиналғандай болады дейді, қараңыз. Бүкіл дүние деп отыр. Я, бұл не деген сөз? Тыныштықты айтып отыр, тыныштықты айтып отыр. Тыныштық қандай қымбат нәрсе де, соны бізге айтып отыр пайғамбарымыз сұрап. Сондықтан да бүгін 25-ші қазан, я, республика күні деп жатырмыз ғой, мінекей сол себептен айтып жатырмыз ардақтағайын. Бұл отан, тәуелсіздік, жер, ел, бұның барлығын қанша айтсақ та, ешқандай да біздің уақытымыз зая кетпейді. Осы әсіресе біздің насихатымыз жастарға көбірек айтқымыз келеді. Мына үлкендеріміз, орта буындарымыз, әлхамдүл шүкір Аллаға, әйтеуір кішкене түсінеміз ғой. Ал жастарымыз қазіргі заманда әсіресе кішкене қорқасың. Иә, тіліне қарасаң кішкене былай шала болып тұрады. Иә, шашына қарасаң бірдеңе бояп алған, киіміне қарасаң алба-жұлба, ашық-шашық. Иә, былай қарасаң уақыттары кейде қорқынышты болып кетеді.
Мына жасқа қарап отырып, мына ертең елді қалай қорғайтын деп кәдімгідей қорқасың да. Иә, Құдай сақтасын, ардақтағайын, бала шағамызды, қыздарымызды тәрбиелейік ардақтағайын. Бала шағамызға имандылықты түсіндірейік, исламды түсіндірейік, Құранды түсіндірейік. Құдайдан қорқуды үйретейік, обал болады, ұят болады деген түсіндірейік балаларымызға. Мына елді, осы отанымызды қорғау керектігін балаларымыз санасына құя берейік. Себебі бұл отан болмаса, біз өзіміздің ар намысымызды да қорғай алмаймыз. Өзіміздің әйеліміздің, бала шағамыздың ар намысын да қорғай алмаймыз. Өзіміздің дінімізді де қорғай алмаймыз. Емін еркін құлшылығым жасап та өмір сүре алмаймыз ардақты ағайын. Алла субханаһу ва тааля сіздер мен біздерге біздердің жасап атқан әрбір амалдарымызға, құлшылықтарымызда барлығын қабыл етсін. Құдай сіз бен бізге, отанымызға, ел жерімізге, отбасымызға Алла тағала амандық берсін, берекет берсін. Осы жерде отырған жамағаттың әрқайсымыздың ішімізде бір арманымыз бар ғой бәріміздің. Я дүниелік болсын, басқа рухани болсын айтыр. Қандай арман тілектеріңіз болса, арман тілектеріміз болса, Алла Тағалам сол арман тілектерімізді қабыл етсін. Құдай осы тәуелсіз отанымызды ахиретке дейін осындай тәуелсіз қылуды нәсіп етсін. Еліміз тыныш болсын, я заманымыз тыныш болсын, елімізде соғыс болмасын. Құдай Тағалам бүкіл әлемдегі мұсылман бауырларымызға жәрдем берсін, жары болсын. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر